Батыс Қазақстан облысына сапарынан соң президент бірден Беларусь республикасының астанасы Минск қаласына ұшып кетті. Елбасы қазір Еуразиялық экономикалық кеңес отырысына қатысуда. Минскіден біздің тілшіміз қазір тікелей байланысқа шығып тұр. Бибігүл, бүгінгі кездесуде қандай мәселелер талқыланбақ? Рахмет, Астана. Мемлекет басшылар деңгейіндегі Еуразиялық экономикалық кеңестің биылдыққа екінші мәрте өтуі. Астанада алғашқысы өтті, мамырдағы кездесу кенеулі нәтижелі аяқталғаны белгілі. Бүгінгі Минскідегі кездесу де тараптар үшін табысты аяқталады деген сенім бар. Мемлекет басшысының ұшағы Минскіге осыдан тура бір сағат бұрын келіп қонды. Мемлекет басшысы қазір әріптестермен бірге шағын құрамдағы кездесулерге қатысып жатыр. Қазақстан, Беларусь және Ресей президенттері Еуразиялық экономикалық кеңістіктегі ықпалдасу үдерістерін тереңдету және дамыту жайын сөз етуде. Сондай-ақ қазір президенттер Еуразиялық одақтың құқықтық негіздерін қалыптастыру мәселелерін талқылайды деген жоспар бар. Бибігүл, бүгінгі жиында Армения мен Қырғызстан кеден одағына кіруі мүмкін деген ақпар бар. Одақ құрамы өзгеруі мүмкін бе? Иә, Астана, шағын құрамдағы кездесулерден соң президенттер Қырғызстан, Армения, Тәжікстан, Украина президенттерімен жеке-жеке тағы да кездесу өткізуді жоспарлап отыр. Айтпақшы, осы кеңестің күн тәртібіне Арменияның кеден одағы елдеріне өту туралы өтініші қаралатыны белгілі. Бұған дейін Қырғызстан Республикасы осы одаққа өту туралы өтініш жасаған болатын. Демек, бүгінгі кеңестен соң кеден одағы елдеріндегі мүше мемлекеттердің қатары толығуы мүмкін деген сөз. Әзірге мендегі ақпарат осы. Алдағы шығарылымда толығырақ хабарлайтын боламыз. Астана. Рахмет, бізбен тікелей байланыста болған тілшіміз Бибігүл Ғаділбекқызы.